Бес видео туған өлке Жамбыл облысы Шоуданы Бүлтірік ауылының Әлемудал бәтінді ашағын орталықты орта мектебінің 9-ді сынып оқушысы Әлжан Құралай, жетекшісі Уәлиева Гүлғайша Әукен қызы. Ауылым алтын бездігім, жүрегім жырым сенікі. Кеңісті далам, кең далам, ен далам анам, мен балам деп туған жеріміз туралы жырлайтынымыз ақиқат. Менің далам, тұғырым, туған өлкемнің тұнып тұрған көрінісі әсем де сұлу емес пе. Ойымда еріксіз мақтаныш сезімі ұялататын туған өлкемнің топырағы қасиетті де киелі. Қасиетті туған жер, бойымдағы бар жастық қасиеттерім үшін мен саған қарыздармын. Имандылық пен байсалдылық, қажырлық пен қайсарлықты шексіз даламнан үйрендім. Родина моя, моя золотая колыбель, в сердце моем лишь она, ты мать моя родная, я твоя дитя, разве не прекрасна твоя степь, твой пейзаж, мой кристалл? My homeland is my golden cradle, she is the only one in my heart. You are my dear Marcia, I am your shield, isn't your disappe beautiful and the landscape? Менің ауылым Бүлтірік шешен атымен аталады. Бүлтірік Әлменұлы 1771 жылы Шоуданда дүниеге келген. Батыр әрі шешен. Ұлы жүздің ысты тайпасы ойық руынан шыққан. Жастайынан ақындық, батырлық жолды қуып, есейген шағында ел арасындағы дауларға төрелік айтқан. Бүлтірік шешен Шоуданның ғана емес қазақтың біртуар азаматы. Оның тапқырлығы мен шешендігі болашақ ұрпақ тәрбиелеуде өте жоғарғы маңызға ие. Жақсының өз өлсе де көз өлмеген, ешқашан асылмұра көнермеген. Бүлтірік баба сөзі алтын қазына ғой, ешқандай байлық менен теңелмеген. Батырсыз, әрі шешен ақынылсыз, ел тағдырын шешкен ақылдысыз. Ауылдың Бүлтірік деп атын қойдық, бір аунап, әрі уақты ата жатырмысыз. Шықшы тауға, қарашы кең далаға, мәз боласың, ұқсайсың жас балаға. Ол шетінен, бұл шетіне жүгірсең, шаршайсың ба, құмарың бір, қанама. Твоя гора, твой зеленый источник, я рос и рос по твоей груди. У тебя высокая талия, у тебя красивое озеро, у тебя еще много нераскрытых секретов. I can't unravel its probably its mystery. I can't know 40 different treasures. The beauty of nature is amazing. I went to fool is for you. Неткен байтақ, неткен ұлы жер едің, нендей күйге жүрегімді бөледің. Сенде тудым, сенде өстім, сенде өлсем, арманым жоқ бұл дүниеде дередім. Мен де өзіңдей байтақ едім, кенедім, қыздығыңды көріп еркін келемін. Сен де аямай бердің маған барыңды, мен де аямай барым саған беремін. Келі қара шаңырағымыз Ұлы Отан соғысының батыры Әлия Нұрмұхамед қызы Молдағұлованың есімімен аталады. Осы келі шаңырақтан қаншама ақындар, өңірдің білім, ғылым, өнер саласындағы атақты тұлғалары түлеп ұшқан. Соның бірі, келі поэзия әлемінде өзіндік үні, ажары бар, сырлы да нәзік өлеңдермен оқырман қауымын елең өткізіп, жырымен тербеп жүрген Мамытұлы Базарбай Асқартегі 1951 жылы қаңтардың 9-шы жұлдызында Шу қаласында туып, балғын балалық шағын Бүлтірік ауылында өткізген. Айтыскер ақын Базарбай ағамыз шаруашылықтың әр саласында ел қатарлы еңбек етті. 1985 жылы облыстық ақындар айтысында Әзімбек Жанқұлыевпен сөз тартысына түсіп, жұрсер қауымға ақын деген бағасын алдым. Осыдан кейін облыстық ақындар айтысында үздік өнермен көзге түсіп, 1991 жылы Бүлтірік шешен атындағы жүлдені жеңіп алды. 1993 жылы Өзбекстанда халықаралық ақындар айтысына топ жарып жеңімпаз атанды. 1994 жылы Өмір айшықтар деген тұңғыш жинағы жарық көрді. 2011 жылы Өлеңмен өрнектеген өмір атты кітабы жарық көрді. Бүгінде 60-ты алқындаған ақын Базарбай Асқартегі ауылдастарының құрметіне бөленіп отыр. Оның өткен жылдың 90-сында Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері белгісімен марапаттады. Біздер жасырпап, қазақ елінің ертеңіміз. Сондықтан да менің достарым жақсы оқып, саналы азамат болып өсуі бір жерден өткелер. Мен елімнің, отанымның, туған ауылының болашағы зор екендігіне сенемін. Адам асқақ арманына отанын, жерін, елін түсе ғана қол жеткізе алады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Спасибо за внимание. Thanks for attention.